Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаршадай Камилаға бас салған Кавказ төбеті мен оның қожайыны неге жазаға тартылмайды? Қаланған қызға көмектесуден кімдер бас тартып отыр? Бірер секундтан соң. Былтыр ғана жаңа жылдық шырша мен безендіруге 200 миллион теңге жұмсаған шенділер биыл бір тиын бөлінбейді деп сендіріп отыр. Өйткені қаламызда сауда-саттық құлдырап, мемлекеттік кіріс айналымы төмендеген. Асылбек Дүйсебаев қала басшысының жұмысын сынға алды. Қарағандының жоғарғы оқу орындарына биыл қабылданған студенттер студенттік билеттерін қолдарына алды. Қарағанды үздік студенттер қаласы атты мерекелік кеш туралы бүгінгі топтамада. Кавказ төбеті талап тастаған Қаршадай Камила Жұманбаеваның анасы кінәлілерді жазаға тартуын сұрайды. Өйткені түрлі жарақат алған қызына иттің қожайыны осы уақытқа дейін бір тиын да бермеген. Ол түгілі келіп жағдайымызды да білмеді дейді. Бірақ қарсы тараптың өз уәжі бар. Сөзінше, зардап шеккен бүлдіршіннің жақындары осындай жолмен ақша тапқылары келеді дейді. Жастағы қыз остан бір ай бұрын болған оқиғаны әлі күнге дейін қорқынышпен еске алады. Кішкентай Камилаға тап берген Кавказ төбеті. Мектептен қайтып бара жатқан қызға ауласында бос жүрген ит қоршаудан секіріп Камилаға бірден бас салған. Баланың жанайқайын естіген көршісінің өзі итті әрең тоқтатыпты. Мне нужно, чтобы он оплатил лечение. Менің балам шынымен зардап шекті, сондықтан мен иттің қожайынынан моральдық шығынның өтелуін талап етемін. Менде барлық түбіртектер бар. Кавказ төбетінің қожайыны сұхбат беруден бас тартпады, бірақ жұмыстан қолы босамаған соң өз сөзін телефон арқылы жеткізуге тырысты. Айтуынша, бірнеше жыл бойы асырауда болған итін қыздың өзі ызаландырған, бас салғаны да содан дейді. Ал қолы таланып, арқасы тырналған қызға көмектесуден қашпады, сөзінше тек анасының сұраған 300 мың теңгесін тым көп көреді. Түбіртектері жалған, дәріханадан алынған жоқ. Мен оған өз қолышымды сұндым. 50 мың теңгемен көлікпен керек жерге апарып жүрейін дедім. Өзі бас тартты. Сондай ақ қарсы жақ әкімшілік айыппұлды да төлегенін айтады. Тіпті малдәрігерлерін шақыртып баланы талаған итті ұйықтатпақ болған, бірақ сараптама төбеттің қауіпсіз екенін көрсетіпті. Ал статистика мәліметіне сай, соңғы 9 айда осыған ұқсас оқиғалар жиілеп кеткен. Шілде айында Сатпаев қаласының тұрғынын ит талап нәтижесінде қайтыс болды. Соңғы 9 айда 3 мыңнан астам адамды ит қапқан. Оның 5-еуі құтырмадан көз жұмды. Қалай болғанда да Камиланың анасы істі соңына дейін жеткіземін деп отыр. Кінәлілерден моральдық шығынды сот арқылы өңдеп аламын дейді. Үйткені ауыр жарақат алған қыздың бір айлық еміне 93 мың теңге жұмсалыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Қаламызда тәртіп сақшыларынан қашып құтылмақ болған жеңіл көлік жүргізушісі дәріхананың ішіне бірақ кірген. Абырой болғанда дәріхана ғимаратының ішінде ешкім болмапты. Ал түн жарымда болған оқиғаны көрген куәгерлер жүргізушінің қатты жылдамдықта соғылғанын айтады. Услышали какой-то странный звук удара. Соңынан 4 машина қуды, оғы атылған естідім. Жүргізуші көлік рөліне ие бола алмай қалса керек, дәріханадан есігіне жоғары жылдамдықпен соғылды. Аса ауыр қылмыс жасаған күдіктіні құрықтау жолында Арлан арнайы жасағының сарбазы көлік астына түсіп, түрлі жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Бұзақы мінген автокөлікті тоқтату мақсатында полиция қызметкерлері екі рет ескерту ретінде көкке, сондай-ақ екі рет автокөліктің дөңгелегіне оқ атқан. Бірақ жүргізуші оған да қарамады. Ақыры жоғары жылдамдықта көлік тізгініне ие бола алмаған күдікті бағанды соғып дәріхананың ішіне бірақ кірген. Қолға түскен азамат қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Күдікті мінген автокөліктің ізін кесу барысында Арлан арнайы мақсаттағы бөлініс қызметкерлері Қазақстан Республикасы құқық қорғау қызметі заңының 61-ші бабына сәйкес екі рет ескерту бойынша көкке оқ атып, екі рет автокөлікті мәжбүрлеп тоқтату бойынша көліктің дөңгелегіне оқ атқан, көлік жүргізушісі көліктің басқаруына ие бола алмай қалып, көшедегі шам жарығы бағанын соғып, кейін Бейбітшілік гүлзары даңғылындағы дәріханаларының бірінің баспалдағына кіріп кеткен. Аталған факті бүгінгі таңда Қарағанды облысы Ішкі істер департаментіне сотқа дейінгі тергеп-тексерілудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 379-бабы бойынша тіркелді, тергеу амалдары жүргізілуде.
Құрғақшылық шаруалардың еңсесін түсірген жоқ. Қайта жаңа технологиялар мен жаңашыл әдістердің арқасында шаруа қожалықтары мол өнім ала білді. Бүгін ауыл шаруашылық қызметкерлері күні қарсаңында қаламыздағы кеншілер мәдениет сарайында ұйымдастырылған шара осының бір дәлелі. Әр ауданнан келген агрария өкілдері қонақтарға өз өнімдерін ерекше ықыласпен таныстырды. Ауыл шаруашылық мамандары күніне орай ұйымдастырылған шарада аудандар мен кәсіпкерлер өз өнімдерін ұсынды. Облысымызда соңғы 9 айдың ішінде 66 миллиард теңгені құрайтын 86 тоннаға жуық ет өнімі шығарылған. Сондай-ақ аталмыш уақыт ішінде 315 тонна сүт, 370 мың тоннаға жуық картошка мен көкөністер жиналып алынған. Бұның барлығы да жаңа технологиялардың арқасында іске асуда, дейді мамандар. Жаңа технология мен агротехникалық жұмыстарды жүргізу үшін қазір жаңа техникалар алынуда. Осының барлығы болашақта біз азық-түлік өнімімен облысымызды, Астананы қамтамасыз етуге толық мүмкіндік бар деп есептейміз. Егістікті тамшылатып суару әдісі биылғы құрғақшылық жылыда мол өнім алуға мүмкіндік берді, дейді шет ауданының өкілі. Көрмеге қойған тауарлардың ішінде картоптың үш түрі және сәбіз бен пияз әкелінген. Егін шаруашылығы мен мал шаруашылығын қатар дамытқан аудан биылғы жылды жақсы көрсеткіштермен аяқтағанын айтты. Биылғы өнім жақсы, өсім бар. Жалпы көлемі, мысалы үшін, 106 центнерге жалпы өнім өсті, 106 пайызға. Сондықтан ауданымыз жақсы нәтижемен 2015 жылы аяқтады деп отырмыз. Бүгінгі көрмеге облыстағы аудандардан бөлек жекелеген кәсіпкерлер де қатысуда. Халық маркасына ие болған Нәтиже сүт фабрикасы да көрмеге өз өнімдерін қойған. Кеншілер мәдениет сарайына жиналған көпшілік қауым аудандар мен кәсіпкерлер ұсынған нан мен сүт ет өнімдерінен дәм татты. Ал облыс әкімінің орынбасары Шағу Рашид Мамалинов жылды толайым табыстармен аяқтаған кәсіп иелерін құттықтап, ауыл шаруашылық саласына талай жыл еңбек сіңірген ардагер мамандарға құттықтау қағаздарын тапсырып, төсбелгілерін тақты. Келе тапсырмасына сәйкес біздің облысымызда ауыл шаруашылығына ерекше көңіл бөлініп, үлкен қолдау жасалып келеді. Осы кәсіптік мерекеге де облыстың агроөнеркәсіп кешені толайым табыстармен келіп отыр. Меруерт Балтиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет три просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандының шенділері облыс әкімінің бірінші орынбасарының сынына ілікті. 9 айда әлеуметтік экономикалық дамуда шаһардағы өндіріс өнімдері құлдырап, тауардағы сауда саттық төмендеген. Бірақ Асылбек Дүйсебаевтың шамына тиген мәселелерді қала әкімі Нұрлан Әубәкіров бір жарым айда шешеміз деп уәде етіп отыр. Сондай-ақ жаңа жылға безендіруге ақша бөлінбейді деп қадап айтты. Әкімшіліктегі жиыннан әріптесім Гүлназия Мейірханқызы толығырақ. По итогам 10 месяцев реализуется 106 проектов стоимостью 65,8 миллиарда. Миллиардтарды дізбектеп, облыс әкімі орынбасарына баяндаған Нұрлан Әубәкіровтің бірде-бір сөзіне Асылбек Дүйсебаев қанағаттанбады. Себебі қалада мыңға жуық шағын бизнесін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлердің 22% өз жұмысын тоқтатыпты. Оған шаһар басшысы үкімет қолдауына майда кәсіпкерлер ілікпей жатыр деп ақталуда. Берген тапсырманы тек ірі бизнесмендердің жасауға қауқары бар көрінеді. Нам нужны большие
большие проекты. Бізге үлкен жобалар қажет. Шағын бизнес біздің мәселемізді шеше алмайды. Аймағымыздағы 5 ірі кәсіпорындарда да жағдай мәз емес. Жылына жоспарлаған өнімін шығара алмай, үмітті ақтамай отыр сөздерінше. ГФС жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысы тоқтауынан 2,5 адам еңбектен қағылған. Оның тек 400 қызметкерін ғана кремний зауытына орналастырыпты. Ал сауда саттық 8,7%-ға төмендеген. Бұл әрине мемлекеттік айналымға үлкен кері әсер келтіріпті. Атыдардай нұрлы жол бағдарламасына болса 2 миллиард теңге бөлінген. Оның да мардымсыз атқарылуы Асылбек Дүйсебаевтың шамына тиді. Это нормально, что торговля у них падает, обороты, грузооборот товаров. Это не нормально. Ну вот я вас спрашиваю, это не это промышленность упала, торговля упала, грузооборот упал, строительство упало. Нұрлан Әубәкіровтың сөзіне сенсек, 1,5 айда шағын бизнестен түскен пайдаға кенеледі қала. Өйткені бір кремний зауытының өзі жылына 5,000 тонна өнімін 90-ға дейін шығарып үлгермек сөздерінше. Ал құрылыстың тоқтауына қала басшысы инвестордың жоқтығымен түсіндірді. Сіз қала әкімі ретінде осы төмендеулерден соң Қарағандының экономикасы жаңғырып кетуіне сенесіз бе? 9 айда жасалмаған жұмыстар 1,5 айда аяқталады деп ойлайсыз ба? Ал былтыр ғана жаңа жылға 2 ай бұрын дайындалған Қарағандыға биыл бірде-бір шырша не безендірулер алынбайды. Өткен жылы қыруар қаржы құртқанын ескеріп, биыл сол ескіні жаңартыңдар деп қатаң сөгіс айтты облыс әкімінің бірінші орынбасары. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламызда іскер әйелдер бас қосты. Түрлі салаларда кәсіпкерлікпен айналысатын нәзік жандылар конференция барысында орта және шағын бизнесті іске асыру жайын қарастырды. Сонымен қатар кәсіпкерлер арнайы ұйымдастырған көрмеде өз өнімдерін көпшілік назарына ұсынып, сатуға мүмкіндік алды. Бүгінде іскер әйелдер экономикалық қиыншылықтарға қарамастан түрлі кәсіптің жемісін көріп отыр. Әйтсе де дағдарыстың залалы өз әсерін тигізбей қойған жоқ оларға. Мемлекет тарапынан да кәсіпкерлікті дамыту мақсатында оның ішінде әйелдер бизнесін қолдауға көп көмек көрсетіліп келеді. Кәсіпкер әйелдердің бас қосуына келген Қарағанды облысы әкімінің орынбасары олардың экономиканың құлдырамауына тигізіп жатқан үлесін сөз етті. Мемлекет орта және шағын бизнесті жандандыруға көп қолдау көрсетіп келеді. Және көңіл қуантатыны мұнда, яғни осы процесте әйелдер лексивана үлес қосып келе жатыр. Жиын алды түрлі салаларда қызмет етіп келе жатқан кәсіпкерлер өз өнімдерін сатуға мүмкіндік алды. Көрмеге қойылған тауарлардың басым көпшілігі түрлі кәде сыйлар, яғни декоративті сыйлықтар. Мұнда өзінің шеберханада дайындалған өнімдерін алып келгендердің бірі Наталья Шифцева. Жеке кәсіпкерлікпен айналысатын әйел өз бизнесін 1990 жылдардан басында бастаған көрінеді. Қазіргі экономикалық жағдайларға қарамастан әйелдер арасындағы кәсіпкерліктің дамып келе жатқанын айтқан ол, болашақта да нәзік жандылардың қолға алған бизнестері дами береді дейді. Біз мемлекет тарапынан әйелдер кәсіпкерлігін орта және шағын бизнесті қолдауға көп бағдарламаларды іске асырып жатқанына алғыс айтқымыз келеді. Болашақта кәсіпкерлер палатасы мен кәсіпкерлік ассоциациялармен бірге жұмыс жасай береміз. Қиыншылықтарға төтеп береміз деп ойлаймыз. Мұнан кейін жиналғандар дөңгелек үстел аясында бас қосты. Кәсіпкерлер палатасы аймақтық іскер әйелдер кеңесі отырысында әйелдер кәсіпкерлігіне тарту және оны дамыту жайы қаралды. Өз кәсібін дөңгелете алмай отырған мансап иелеріне түрлі тығырықтан шығу туралы кеңестер айтылды. Бизнес белсенділері алдағы уақытта шеберлік сабақтары, тренингтер, іскерлік кездесулерді өткізуді жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Зейнеткерлер мен ардагерлер облыс әкіміне хат жолдады. Олар монополистер ұсынған коммуналдық төлемдердің көтерілуіне қарсы. Бастамашыл топ өкілдері тарифтердің көтерілуін заңсыз деп тануда. Зейнеткерлер хатта өз пікірлері мен ұсыныстарын білдірген. Наразы топ өкілдері бізді қоғамдық ұйымдар мен жиналыстарға қатыстырмайтын болды деп қынжылуда. Облыс әкіміне тікелей хат жазуға ұсыныс білдірген бір топ зейнеткерлер ардагерлер ұйымының өкілдерін өздерінің кеңесіне шақырған. Бұған себеп монополистердің баға саясаты болды. Көк қағаздың құны мен тауар бағасының өскенін желеу еткендер енді коммуналдық шаруашылықтың бағасына да бет бұруда дейді ақсақалдар алқасы. Устан шығып бара жатқан әлеуметтік жағдай саяси қиындықтарға айналып кетпесе болды деп қынжылады қариялар. Система коммунальных должна быть прозрачна, обоснована. Коммуналдық төлемдер жүйесі міндетті түрде ашық, негізді түрде болу қажет. Халық болса мұндай мәселелерге наразылық танытпай қатысу қажет. Елбасы әлеуметтік қысымның болмауын қадағалауды жасауды бұйырса, кей жерлерде бұл бастықтардың құлағына да кірмей қалатын секілді. Әркім өз қалағанын жасауда.
Коммуналдық сұрақтар бойынша қалалық ардагерлер төрағасы Борис Дю жақында өткен тариф мәселесі бойынша қоғамдық тыңдалымға шақырылмаған. Кеңес төрағасы өзін ардагерлер өкілі ретінде және маман ретінде шақырмағандарға ренжулі. Ол тіпті антимонополия комитетінің жұмысына да көңіл толмайтындығын жасырмады. Барлығы да құпия түрде өтуде, оны бізден неліктен жасыратыны да белгісіз дейді. Этот орган, он себя на настоящий момент... Дәл қазіргі уақытта мына орган өзінің алдына қандай шарттар қойғанын мен білмеймін. Біріншіден қызметкерлер жүйесі дұрыс топтастырылмаған, бастықтар жиі ауысады. Жаңа бастық өткен жылдың қараша айында келді. Кеңес мүшелерінің айтуы бойынша 2006 жылы ауыз судың 1 текше метрі 54-57 теңгені құраса, 2013 жылы 110 теңге болған. Енді монополистер 1 текше метр судың құнын 140 теңгеге дейін көтеруді ұсынып отыр. Тарифтік бағаларды талқылауға қатысқандардың арасында коммуналдық қызметтік бөлімдерде талай жыл еңбек еткендер де бар. Сондықтан да бұл бас қосу наразылық білдіру ғана емес, өздерінің нақты тұжырымдамаларымен бірге алға жылжу, коммуналдық шаруашылық жүйесіндегі ақылы қызметтердің тұрақтануы бойынша пікірлерін айту болып табылады. Сонымен қатар тәуелсіз сарапшыларды тартып, тариф бағасының көтерілгеніне мораторий жариялауды да көздеп отыр. Мы понимаем, что ситуация экономическая очень сложная. Біз экономикалық жағдайдың өте күрделі екенін түсінеміз, алайда оны шегіне жеткізуге болмайды. Халықтың пікірі мен ұсыныстарын ескеріп, олармен санасу қажет. Бізде жақсы ұсыныстар бар. Өкінішке орай, қазіргі кезде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бекіткен жаңа тарифтер көпшілік үшін коммерциялық құпия түрде қалып отыр, дейді ақсақалдар алқасы. Жиналғандардың пікірінше, бұл халықтың қалтасындағы соңғы тиынын сыпырып алу үшін монополистердің жасап отырғаны. Сондықтан да жиналғандардың барлығы да облыс әкіміне жазылған хатқа жаппай қол қойды. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды үздік студенттер қаласы. Осындай атаумен жоғарғы оқу орындары арасында 2015 жылы студенттердің қатарына қабылдану мерекелік кеші өткізілді. Онда студенттердің шығармашыл топтары концерт қойып, түрлі өнерлерін көрсетті. Білімгерлердің мейрамына жалпы 500-ден астам студент қатысты. Бұл мерекеге қаламыздағы барлық жоғарғы оқу орындарының алғашқы курс студенттері мен шақырылған қонақтар қатысты. Іс-шараға дайындықтың бейнеролигі салтанатты ашылу рәсімінде көрсетілді. Нұртілек Қаркенов политехникалық университеттің машина құрылыс факультетінің 1-ші курсында оқиды. Ол жас білімгерлер мейрамы басқа да оқу орындарының жастарымен де танысуға үлкен мүмкіндік дейді. Қазір біз бірге отырып, бір залда отырып таныса аламыз. Бір-бірімізге әртүрлі ақпараттармен бөлісе аламыз. Өзіміздің универіміз туралы, например, мен Каргату туралы мәлімет айтсам, маған Каргудың баласы өз универ туралы ақпарат айтылады. Студенттер мерекесін қала әкімшілігінің қолдауымен жастар орталығы ұйымдастырды. Одан кейін студенттердің жаман қылықтарының күресі және ұрпақ шеруі сияқты қызықты қойылымдар қойылды. Бұл көріністер де көпшіліктің көңілінен шықты. Мерекелік шара студенттердің жаман әдеттермен күресі театрландырылған қойылымен басталады. Онда студенттер жалқаулықпен жекпе-жекке шығып, қолғап түйістіреді. Ал секунданты теріс әрекеттер істеуге шақыратын алкоголь, темекі, жемқорлық сияқты жағымсыз кейіпкерлер болады. Кеш барысында университеттердің шығармашылық ұжымдарының нөмірлері мен дабыс смаш байқауының қорытындысы шығарылды. Аталмыш шара 3 жылдан бері жылдағы дәстүрге айналған. Білімгерлер үшін мейрамның ең қызықтысы студенттік билеттерін қала әкімінің өзі тапсырды. Бүгін Қазақстан өз салаларына әлеуметтік жаңғырту, жедел инновациялық индустрияландыру және экономикалық интеграцияға қатысты жаңа ауқымды міндеттер қояды. Тәуелсіздіктің жетістігін бекітіп, Қазақстан 3-ші 10 жылдықта қуатты мемлекет құру идеясына сенімді бағдармен жалғастыруға ниетті. Білімгерлер мерекесінің соңы би кешімен жалғасты. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бейнелеу өнері мұражайында ел тарихынан сыр шертетін көрме ашылды. Мектеп оқушыларын қамтитын шара барысында ерекше сабақ өткізілді. Онда балалар ел тарихына байланысты қызықты мағлұматтарға қанықты. Көрме тәуелсіздіктің 24 жыл толу мерекесіне орай өткізіліп отыр. Аружан Жайлыбаева 5-ші сынып оқушысы. Жеткіншек көрменің салтанатты ашылу шарасына қатысуға келген. Яғни ол өз сыныптас құрбыларымен бірге үгіт-насихат тобында өнер көрсетеді. Жас тәлім алушы мұндағы қойылған суреттерге деген қызығушылығын білдірді. Айналама көк кілем жазылғандай, сымбатынан айналдым туған жерін.
сылдырайды бұлағы, суы балдай де бала жүрек жырлағандай. Осы мұражайда ерекшелігі көптеген әдемі ескерткіштер бар, суреттер бар. Маған көбіне көп ұнаған суреттер осы сурет. Осы сурет ол атпен, тағы билер, адамдар көп деген. Көрме еліміздің тәуелсіздік мерекесіне орайластырылған. Мұнда республика бойынша 40-қа жуық кәсіби суретшілердің туындылары қойылған. Тәуелсіздіктің 24 жыл толуына байланысты өтілген шарадағы қылғалам шеберлері суреттерінің қатарында елдің тарихынан хабар беретін, табиғи көріністерден сыр шертетін картиналар мен мүсіндер бар. Бүгінгі ашылу салтанатына келген мектеп оқушыларына арнап мұражай өкілдері ерекше сабақ өткізуді қолға алған. Бұл музейный урок дейміз. Сабақ түрінде өткізіледі. Өйткені біз викториналық сұрақтар қоямыз, балалар жауап береді, қорытынды жасаймыз. Осы 24 жылдың ішінде біздің тәуелсіз Қазақстанымыз қандай жетістіктерге жетті. Көрме барысында мектеп оқушыларын қатыстыруымен викториналық сұрақ жауап ойын өткізілді. Мұражай қызметкерлері аталмыш көрме 22 қарашаға дейін өтеді деп жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары, сіздерді ертең 14-ші қарашада болатын Ауыл береке 2015 ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне шақырамыз. Жәрмеңке шаһарымыздағы Олимпийский көшесінің бойында өтеді. Сату орындарында ауыл шаруашылық өнімдері нарықтағы құнынан 10-15% төмен бағамен сатылады. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде амандықпен жүздесейік.